Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі. Студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Жалған ланкестікке қатысы бар деп айыпталған мұғалім Юрий Пактың ісі қайтадан қосымша тергеуге жіберілді. Қарағандылық судьялар алқасы қорғаушының ұсынысын қабылдады. Қаламыздағы Октябрь ауданы бойынша туберкулезбен ауыратындар саны азайып келеді. Бұл туралы арнайы дөңгелек үстел жиынында мәлім болды. Наурыз мейрамы қарсаңында Серб қоғамдық қоры аймақтағы барлық балалар үйінің тәрбиеленушілеріне мерекелік көңіл күй сыйлады. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Юрий Пактың ісіне байланысты қайтадан тергеу жұмыстары жүргізіледі. Прокурорлардың тексерісі кезінде айыпкердің қорғаушысы істі қайта қарауға ұсыныс білдірген. Ол сотта жазылып алынған дауыстың сараптамасы мен Ростовтағы сот орталығының сараптамасын дәлел ретінде келтірген. Ресейлік сарапшылар мұғалімнің кінәлі екендігіне күмәнді. Сот барысында қорғаушы апелляциялық алқаның шешімін қабылдамай, мәскеулік сарапшыларға жүгінуді ескертті. Сот залы Юрий Пактың жақтаушыларынан лық толды. Қылмыстық істі қарау барысында мұғалімнің ісі аншлаг болды. Айыпкердің туыстары мен таныстары құқық қорғаушыларға үлкен үміт артады. Оның ішінде қорғаушы Сергей Ким жақсы жаңалықтар болатынына өте сенімді. Ол Пакты ақтаған ростовтық сарапшылардың анықтамаларын келтірді. Сонымен қатар қорғаушы аудиожазбаны мәскеулік тәуелсіз сарапшылардың тексеруіне жіберуді ұсынды. Отменить постановление судебной коллегии Карагандинского областного суда 29 ноября. Қарағанды облыстық апелляциялық алқасының 2016 жылғы қарашаның 29-ындағы қаулысын алып тастауды ұсынамын. Себебі қылмыстық істің 273-ші бабы бойынша тағылған айып дәлелдермен сәйкес келмейді. Қорғаушының сөзінше, Пактың кінәлі емес екендігіне Samsung компаниясының құжаттары да талассыз дәлелдеме. Ол Пактың Samsung S4 телефонының техникалық құрылымына дәлелдер келтірді. Корпорация Samsung дала определенный однозначный категорический ответ. Samsung корпорациясы телефонның техникалық нақты жағдайын тиісті талаптар бойынша талдап құжаттарын жіберді. Құжаттарда телефонның барлық техникалық құрылымы көрсетілген. Судьялар алқасының төрағасы Рашид Нұрмағамбетов қорғаушының дәлелдерін қабылдады. Судьялар алқасының шешімімен Пактың ісі қайтадан қосымша қаралатын болды. Касательно отмены постановления судебной коллегии по уголовному делу Карагандинского областного суда. Қарағанды облыстық соттың шешімімен апелляциялық алқаның 2016 жылғы қарашаның 29-ындағы қылмыстық істің 273-ші бабы бойынша Юрий Пакка таққан айыбына байланысты қайтадан қосымша тергеу жүргізілсін. Прокуратура енді тергеу жүргізіп, қаралған материалды және өздерінің шешімін сотқа қайта қарауға жөнелтеді. Еске сала кетсек, Юрий Пак орталық әмбебап дүкенге жарылғыш зат қойды деген жалған ақпарат таратты деп айыпталған. Содан кейін 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Ал айыпкер өзінің кінәсін мойындамады. Апелляциялық алқа облыстық соттың қылмыстық іс бойынша шығарған шешімін сол күйінде қалдырған. Ал наурыздың 10 күні Юрий Пактың қылмыстық мерзімінің 1/4 бөлігі қысқартылды. Жаңабек Наров, Олжас Ғаббасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Биылғы жылы елдің саяси өмірі елеулі оқиғаларға толы болды. 10 наурыз күні елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан Республикасының конституциясына өзгерістер енгізу туралы заң жобасына қол қойды. Өз кезегінде билік тармақтары арасындағы өкілеттіліктерді қайта бөлу бастамасы мен заңдық өзгерістер халық арасында қызу талқыланып жатыр. Қарағанды облысының демократиялық коалиция күштері де дәуірлік жаңаруға үн қосып, талқыға салды. Жаңа конституциялық реформа ең алдымен біздің қоғамды жақсартуға бағытталған, сондай-ақ аталмыш заңдық өзгерістер ел экономикасының инновациялық даму жолында да айтарлықтай септігін тигізеді. Жиынға қатысушы саяси партиялардың өкілдері де елбасы ұсынған конституциялық реформаларға қолдау білдіріп, тиімділігін тарқатып берді. Мен демократиялық коллекция мүшесі ретінде жаңа конституциялық реформаны қолдауға келдім. Конституциялық реформалар еліміз үшін соңғы 20 жылда жасалған ең үлкен қадам болды. Бұл ең алдымен Қазақстанның даму жолына жаңа серпін берді. Елбасымыз айтқандай, үшінші жаңғырудың негізгі қағидаттары әлемдік экономикаға төтеп беру. Ол үшін ең алдымен саяси тұрақтылық керек. Осы мақсатта қабылданған маңызды шешімдердің барлығы ел игілігі үшін қабылданып отыр. Қазақстанның саяси құрылымы тәуелсіздік алғаннан бері демократиялық бағытта құрылған басқарушы биліктің өкілеттіліктерін бөлу ұсынысын өзге партияның белсенділері бұл ашық қоғам саясатының дамуына одан әрі үдете түседі дейді. Демократическая страна, демократически развиваемся, но это же новое. Бұл жаңа өзгерістер Қазақстанның даму жолындағы жаңа белестерді бағындыруға жол ашады деп сенемін. Ал президент билігінің бөлінуі ол басқарушы биліктің күшін нығайтып, парламенттік
құзыретті көтереді. Нәтижесінде тұрақтылығымыз нығая түседі. Менің бұл өзгерісті жақтайтын себебім демократиялық саясат одан әрі дами түседі. Біздің партияда аталған реформаға өз ұсыныстарын айтқан болатын. Жалпы бұл реформаның қағидатты түрдегі маңызы ол мықты президенттік билікті сақтай отырып, басқа да басқарушы тараптардың ықпалын күшейту. Өз кезегінде бұл жаңғыру елдегі бірлік пен тұтастықтың іргетасын қатайта түседі. Облыстық демократия коалициясының мүшелері де отырыс соңында аймағымыздағы барлық азаматтар мен саяси күштерді заңдық реформаларды қолдауға белсенді іске асыруға шақырды. Жанайдар Майкен, Олжас Ғаппасов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды, телеарнасы. Ал қаламыздағы Октябрь ауданы бойынша туберкулезбен ауыратындар саны азайып келеді. Дегенмен, бұл көрсеткіште көңіл көніштер емес. Өткен жылы 100-ге жуық тұрғын өкпе дертіне шалдығып, диспансерлік тіркеуге тұрған. Бүгінде елімізде осы індеттің алдын алу жұмыстары жүргізілуде. Октябрь аудандық тұтынушылардың құқығын қорғау басқармасы аталмыш мәселелерді талқылау үшін дөңгелек үстел жиынын өткізді. Октябрь ауданында 2015 жылы туберкулез дертіне 150 адам шалдықса, өткен жылы 109 оқиға тіркелген. Бұл жағдай былтырғы көрсеткіштермен салыстырмалы түрде қарағанда едәуір жақсарғанын көрсетеді. Ауданда жылжымалы флюорография орталығы да үздіксіз жұмыс жасауда. Ал індеттің таралу жолын кесу мақсатында былтырғы жылы ем алудан жалтарып жүргендерді жазаға тарту жөніндегі ереже бекітілді. Ендігі өкпе ауруын таратып емделуден бас тартқан науқастар заң алдында жауап беретін болады. Ерте анықталатын болса, бұл дерттің емдеуге болады. Яғни көп жағдайда біздің адамдар оны керек қылмай, жылда флюорографиялық тексерістерін өтпеу жайлары бар. Сондықтан емді ертерек бастаса, бұл емдің емделіп кету мүмкіндігі бар. Дөңгелек үстел жиынын өткізудегі басты мақсат көпшілікті ақпараттандыру, дейді ұйымдастырушылар. Наурыздың 24-ті бүкіл әлемдік туберкулезге қарсы күрес күні. Құрт ауруын тек мамандар ғана анықтай алады. Оның кейбір белгілері тұмауға да ұқсас. Сондықтан тиісті адамдарды тексерістен өткізіп отыруға жет. Егер дәрігерлер өкпені тексеруге жіберсе, онда міндетті түрде флюорографияға түсу керек. Бұл ауруды емдеуге болады, алайда асқынып кетсе бетін қайтару қиынға соғады, дейді ақхалаттылар. Сонымен бірге бұрын 2015 жылы балалардың арасында 5 оқиға тіркелсе, 2016 жылы 4 оқиға тіркеліп, ол да 2 жағдайға азайды. Дегенмен халық арасында осы жұмысты насихаттаудың қорытындысы өзін көрсетіп жатыр. Денсаулық сақтау басқармасының басшысының айтуынша 2020 жылға дейін бұл індеттің жұрнағы да қалмауы керек. Тұрғындар өздерінің тіркелген терапевт дәрігерлеріне үнемі қаралып бақылауда болған абзал, дейді мамандар. Ауырып еміз дегенше ауырмайтын жол іздеу керек екенін де ескертеді. Егер де ауруды басында анықтап емдесе, ешқандай да қауіп туғызбайды. Аяжан Ералықызы, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жетім көрсең, жебей жүр. Наурыз мерекесі қарсаңында серт қоғамдық қоры аймақтағы барлық балалар үйінің тәрбиеленушілерінің басын қосты. Мерекелік қайырымдылық іс-шарасы барысында балалар арасында спорттық және мәдени байқаулар ұйымдастырылды. Сондай ақ ата-ана қамқорлығынан айырылған жандар үшін арнайы ұлыстың ұлы күніне арналған концерттік бағдарлама қойылды. Роман мен Надежда Майқұдық қаласындағы балалар үйінің тәрбиеленушілері, олар бүгінгі шараға қатысуға арнайы шақыртылған екен. Қайырымдылық қоры ұйымдастырылған байқауға жеткіншектер спорт пен мәдениет білім бәсекелерінде өнер көрсететін болады. Я очень рада, что приехала сюда, мне очень нравится. Мен бүгінгі мерекелік концертке келгеніме өте қуаныштымын. Мұнда көп жаңа достар таптым. Бұрынғы бірге оқыған балаларды кездестірдім. Мұнда шаралар жиі өтіп тұрса деймін. Спасибо сказать нашим, руководителям этого. Мен ең бірінші бүгінгі тамаша күн үшін қайырымдылық қорға алғысымды айтқым келеді. Концерттік бағдарлама керемет өтіп жатыр. Ертеңгі болатын спорттық бәсекелерге бізде қатысып, жеңіс тұғырынан көрінсек дейміз. Ұлыстың ұлы күніне орай ұйымдастырылып отырған мерекелік бағдарламада қаладағы жоғарғы оқу орындарының ерікті студенттері өнер көрсетті. Сондай-ақ облыстық халықтар достық ассамблеясының жас өнерпаздары би билеп, әннен шашу шашты. Енді бүгінгі шара осы облыс бойынша балаларды Наурыз мерекесімен құттықтап, және Қазақстан егемендігі 25 жылдығына орай концерт ұйымдастырып, және екінші күн спорттық шаралар өткізу деген мақсатымыз бар. Жетімдер үйінің балалары. Осы бүгін бізге Балқаштан Асакарпаның екі жетімдер үйі, қаланың жетімдер үйі
Бүгінгі мерекелік бағдарламадан соң аймақтың түкпір-түкпірінен келген балаларға Қарағандыдағы барлық өнер мұражайлары көрсетілетін болады. Содан кейін ғана байқаудың шымылдығы ашылып үздіктер бақ сынасады. Айта кетейік, игі шараның жақсы өтуіне мұсылмандар діни басқармасының зекет қоры да айтарлықтай үлесін қосқан. Өз кезегінде ұйымдастырушылар алдағы уақытта да мұндай шараларды тұрақты түрде өткізіп тұрамыз дейді. Жанайдар Мәкен, Исламбек Оспанов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жағымды жаңалық, Қарағандыда дәстүрлі арымыстың әз наурыз айтысы биыл да жалғасын табатын болды. Бұл жолғы айтыс қаздауысты Қазбек бидің 350 жылдығы мен Әсет Найманбайұлының 150 жылдық мерейтойларына арналмақ. Аталмыш шара облыстық мәдениет басқармасы және арқа айтыс ақындары мен жыршылар мектебінің ұйымдастыруымен өткізіледі. Жүлде қорына мәдениет басқармасының қолдауымен 1 миллион теңге бөлінген. Сөз додасына 22 ақын қатыспақ. Оның ішінде талай айтыстарда топ жарып жүрген ақтаңгер ақындар мен талапкер жас өрендер де бар. Жыр сайысы Кеншілер мәдениет сарайында наурыздың 17-сі күні кешкі сағат 5-те басталады. Кіру тегін. Аталмыш шара облыстық мәдениет басқармасы және арқа айтыс ақындары мен жыршылар мектебінің ұйымдастыруымен өткізіледі. Жүлде қорына мәдениет басқармасының қолдауымен 1 миллион теңге бөлінген. Сөз додасына 22 ақын қатыспақ. Оның ішінде талай айтыстарда топ жарып жүрген ақтаңгер ақындар мен жас талапкер өрендер де бар. Жыр сайысы Кеншілер мәдениет сарайында наурыздың 17-сі кешкі сағат 5-те басталады. Кіру тегін. Биылғы айтыскерлердің ерекшелігі жас ақындар да бар. Өте 8 оқитын 2 оқушы баламыз бар. Біреуі Бұқар Жауданы, біреуі жаңағы Сәтбаев қаласының ақыны. Және де биылғы айтысын тағы да елге көп жариялап айтып атқанымыз, Асакаров ауданының өзінен 2 ақын шығып жатыр. Бұрын соңды Асакаров өңірінен ақындар шықпайтын. Соның үлкен біздің олжамыз жетістігіміз деп отыр. Ақындарымыздың барлығы қатысқандарда да бас жүлдеден бастап, 150-ден бастап төмен сыйлықтар алады. Гауһар балабақшасы наурыз мерекесін осы айдың 13-нен бері атап өтуде. Балалар бақшасында түрлі ұлт өкілдерінен құралған 300 бала бар. Балабақша тәрбиешілері мереке қарсаңында балғындарды ұлттық ойындар ойната отырып тәрбиелейді. Тақырыпты тілшіміз толықтырсын. Сәнді көктем нұрменен наурыз тойы жырменен көңіл гүлдер жайнасын, наурыз тойы тойласын. Наурыз мейрамын құттықтаймын. Наурыз мейрамы барысында балғындарға ұлттық дәстүрлер көрсетіліп, қызықты ойындар үйретілді. Тәрбиешілер де өздерінің күнделікті атқаратын жұмыстарын ата-аналарға осынау мереке арқылы көрсетуде. Әрбір үйдің патшасының тілін тауып, оларды білімге, өнерге үйрету балабақша қызметкерлерінің үйреншікті қызметі. Мен түннің теңелеттің күнінде барлығымыз бір-бірімізге кешірімділік болып, әрқашан ұлыстың ұлы күнінде тек осы Қазақстанымыз өркендей берсін, осындай бүлдіршіндер әрқашанда өсіп Қазақстанымыздың мақтанышы болсын демекпін. Әлия Аманбекованың 2 баласы Дардын Мерей Гауһар балабақшасында тәрбиеленеді. Екеуі де өнерлі, белсенді. Мереке аясында Айгүлек тобында өнер көрсетеді. Сондай-ақ балғындардың қабілеті де танымдық шараларда таныла түседі. Бүлдіршіндер өнерімен, қызықты қылықтарымен көпшілікті тәнті қылды. Наурыз мерекесімен құттықтаймын. Жаңа жыл жаңа бақыт әкелсін. Осы семьяда бақытты болып, балаларымыздың қызығын қызықтап жүре берейік. Осы балабақшаға рахметімізді айтамыз. Ұлыстың ұлы күнін мерекелеуді қарағандылықтар биыл ерте бастады. Алыстағы ел бір-бірімен сағынысып көрісіп, араздасқандар татуласатын мейірімділік мейрамын атап өту балғындар үшін де үлкен тәрбие дейді балабақша тәрбиешілері. Жаңабек Наров, Жасұлан Бақылбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спорт жаңалықтарымен жалғастырайық. Әлемдік бокс қауымдастығы Геннадий Головкин мен Дэниел Джейкобстың арасындағы жекпе-жекке арнайы белдік дайындап шығарды. Қос боксшы осы белдікті сарапқа салатын болады. Туындының авторы аргентиналық зергер Адриан Палиарольс. Белдіктегі бокс вал жазуы бокс құндылығы деген мағынаны білдіреді. Айтып өтер болсақ, осы жолғы бокс кешіне жерлесіміз барлық белдіктерін жүлдеге тігіп отыр. Жеңіліп қалған жағдайда қарымта кездесуді ұйымдастыру да келісім шартта қарастырылмаған. Естеріңізге сала кетейік, Головкин мен Джейкобс 18 наурыз күні Нью-Йорк қаласындағы Madison Square Garden аренасында күш сынасады. Ал бұл бокс кешін телекөрермендер 19 наурызда Астана уақыты бойынша таңғы сағат 8-де Қазақстан ұлттық арнасы мен Қазспорт телеарнасынан тамашалай алады. Және жаңалықтарымыздың соңында хабарландыру. Қала әкімдігі шаһарымыздың тұрғындарын наурыз мейрамы қарсаңында болатын ауыл шаруашылық жәрмеңкесіне шақырады.
Ағымдағы жылдың 18-ші наурызында ұйымдастырылатын жәрменкеде облыстық ауылшаруашылық тауар өндірушілердің азық түліктер мен көкөніс өнімдері нарықтағы құнынан орта есеппен 15-20% төмен бағамен сатылады. Алғашқы жәрменке осы сенбіде өтеді, және одан әрі 1-ші сәуір мен 27-ші мамыр аралығында апта сайын ұйымдастырылып тұрады. Жәрменке өтетін орындар Гринмарт сауда үйі, Ғасыр коммуналдық базары, юбилейный дүкені, Пришахтинск кентіндегі орталық сауда ғимараты, Сұрыптау елді мекеніндегі Феникс дүкені және Сарыарқа сауда орталығы. Әкімдіктің өкілдерінің айтуынша, ауыл жәрменкесінде барлық тауарлар базар құнынан әлде қайда төмен бағамен сатылады. Бірінші Қарағанды арнасының тілшілері дайындаған ақпараттар легіміне осындай болды. Қандай да қызықты жаңалықтарыңыз бен бөлісулеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде жағымды жаңалықтармен қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.